Осы жылы шыққан 3 топ аниме. Біріншісі «Предсмертный список зомби». 24 жастағы The Lame кеңсе қызметкері Акира Тендо өзін күнделікті және мағынасыз өмірінің құрсауында қалады. Оған жігер мен мотивация жетіспейді, өйткені ол мансабынан көңілі қалды. Дегенмен Токионы күтпеген жерде зомби апокалипсисі басып, адамдарды сансыз зомбиге айналдырады. Қорқынышқа бой алдырудың орнына Акира мұны өзінің қызықсыз тіршілігіне қанағаттанбай, өмірді толық сезіну мүмкіндігі ретінде қарастырады. Ол өлместен бұрын не істегісі келетінін тілектер тізімін жасап, оны өз көзімен көріп қана қоймай, әлі де тірі және жақсы екенін көрсетуді шешеді. Бұл шешім жаңа мақсатпен қабылдануда. Нет, это моя вина. Точно! Я буду усердно работать. Отлично. Да. Тогда можете приступать. Я уже подписал контракт. Екіншісі «Опасность в моем сердце». Киоторо Ичигава ашуланшақ және интроверт орта мектеп оқушысы. Ол өзінің танымал сыныптастарын өлтіруді қиялдайды. Кісі өлтіру энциклопедиясын жиі оқиды және адам анатомиясын зерттейді. Оның басты мақсаты мектеп кумирі Анна Ямада. Алайда ол Аннаның өзінше ерекше екенін байқаған кезде және ол Киоторомен достық қарым-қатынаста болған сайын, ол бірте-бірте оған қосылып, екеуі байланыса бастайды. Я ем все, что захочу и когда захочу. Это первое правило моего образа жизни. Что? Неужели она пытается сказать мне, чтобы я вел себя как кошка? Мяу. Кстати, а как ты обычно маму называешь? Спрячь конфетку. Что случилось? Я сделал что... Черт! Наверняка я выгляжу как урод. Үшіншісі магия и мускулы. Жеке адамның қоғамдағы позициясы олардың күшімен сиқырлық шеберлігімен анықталатын сиқырлы әлемде орналасқан Маш Бёрни. Қанында бір унция сиқыры жоқ жас жігіт. Өзінің асырап алған әкесі Реграмен бейбіт өмір сүру үшін Маш құдайдың көрнекі Шинкакуша болу керек. Бұл атақ тек Истон сиқырлы академиясының ерекше студенттеріне беріледі. Ешқандай сиқыр болмаса да, Маш сиқырлы мектепке барады. Ол аман қалуға және әлемге бұлшықтардың сиқырды жеңе алатынын көрсетуге бел буады. Мне просто показалось. Это же школа магии все-таки. Всякие бездельники и прочий сброд сюда не попадают. Теперь он сидит на невидимом стуле, листая фитнес-журнал. Как он сдавать собирается? Почитал бы хотя бы учебники по магии для приличия. Но пока меня нет, в город тебе ходить запрещено. Прости, ебать. Осы 3 топ аниме сізге ұнаса, лайк басып парақшаға жазылуыңызды сұраймын.